огненный проект, который будет называться «Битва тиктокеров». Абсолютно никаких правил. Арай, шетке тұр бар, біз сенімен ойнамаймыз, біз сенімен дос болмаймыз. Өз-өзіме болғанда мен зерттеймін адамдарды. Бәрімен ойлайды, что мен әлсізбін. Я раньше как-то всегда стеснялась об этом говорить, не знаю почему. Бәріне менің енем кінәлі десең. С первого дня учебы я поняла, что я никогда не буду программистом. И однажды я сняла видео в автобусе. Учусь, и мне все учителя говорят, что ты тут делаешь? Аржан екеуміз кәдімгідей бай жүрдік қой. Я осы шайқаста менде конкурент деп есептейтін ол. Если вы выиграете миллион, на что вы их потратите? Сәлем достар, бүгін бізде арнайы подкаст болып жатыр. Қасымда керемет 5 қыз жиналып отыр. Бұл біздің Қазақстанның бетке ұстар тиктокерлары. Скоро в iPlus стартует огненный проект, который будет называться «Битва тиктокеров». Вот прекрасные девушки со мной сидят, они будут между собой соревноваться за 1 миллион тенге. Абсолютно никаких правил. Одно правило, никаких правил. Вы можете вступать в факультеты, у каждой девушки будут свои факультеты, и голосовать за любимого тиктокера, блогера, смотреть их просмотры, то есть видео. Выиграет та девушка, у которой больше всего наберется просмотров. Итак, давайте начнем. Мадина, расскажите, какой у вас факультет? Мен Мадин Кос, менің факультетімнің аты Мадес. Дез деген ол жарты тонға жоғары, яғни алға алдыға деген мағынаны білдіреді. Менің аты жөнім Арайка, Оралбай Арайлым. Факультетім Brain. Деген типа вау, и Brain деген взрыв, мозг, взрыв мозга типа. Круто. Менің факультетімнің аты Winner, яғни Winner деген бұл қазақ тіліне аударғанда жеңімпаз деген мағынаны білдіреді. Жеңіске жету мақсатында осы ат ұнатып қойдым. Меня зовут Риза Таганова. Название моего факультета Wizmore. Это из двух слов wisdom и amor, то есть мудрость и любовь к учению. Очень творчески, классно. Я артист Жанель. Мой факультет это Unix, от слова unique, то есть о том, как мы все уникальны. В нашем факультете люди, именно. Очень круто. Мен Айтолқынмын, iPlus білім беру орталығының негізін қалаушысымын. Енді қыздармен танысып өтейік. Мадина, сізден бастайық. Өзіңіз туралы айтып бересіз бе? Менің есімім Мадина, мен тиктокер боламын. Қазіргі таңда 215 мыңнан астам оқырманым бар тиктокта. Инстаграмда 84 мың менде оқырман. Жас анамын, 2 баланың анасымын. Негізі мен музыкантпын, дирижер. Мамандығым 8 жыл оқып бітірген болатынмын. Сосын дипломмен байға деп тұрмысқа шығып, осы блогты бастап кеткен жайым бар. Қазіргі таңда өзіміз жолдасымызбен бірге шағын бизнесіміз бар, сонымен айналысамыз. Қазіргі таңда музыкамен айналысып жатқан жоқпын. Осы блог жүргіземін және де өзіміздің бизнесіміз жүргіземіз. Өте қатты қуаныштымын бүгін сіздердің орталарыңызда отырғаныма. Рахмет, Мадина, өте керемет. Ал сіз қалай осы тиктокер боламын деп шешім қалай келді? Бәріне менің енем кінәлі десең. Мен де енем деп, мамам ғой, екінші жолдасымның мамасы өте, мен тұрмысқа шыққалы бері блогер болғанымызды, блог жүргізгенімізді қалаған болатын. Бірақ енді мен мектепте мұғалім болдым, қағаздан ешқандай қол босамады. Сосын қалай мен декретке шықтым, солай бірінші мен осы блогты жүргізіп бастадым. Енді декреттен декретке кетіп, қазір блогты қолға алып жатырмыз. Алла қаласа, енді сіздермен бірге дамимыз деп ойлаймын. Алла қаласа. Ал қалай сіз қазір өзіңіздің мамандық бойынша жұмыс істемейсіз, планда жоқ жұмыс істеу? Мамандығым негізі менің дирижер, бірақ біздің Қазақстанда қыз дирижер адамдар өте аз. Негізі мектепте мұғалім болып істесең болады, университетте істесең болады, бірақ шынымды айтсаң, бизнес, осы блогтың ақшасы көбіректе. Мектепте бір жерде сабақ бергенге қарағанда, о жақта айлық өкінішке орай аздау. Сондықтан менің ойымша мен қайтып бармайтын сияқтымын. Бірақ орным сақтаулы тұр. Өте керемет. Қазір кезде осы тенденция болып жатыр ғой, тиктокер, блогер болу. Қалай ойлайсыз, көпке жете ме осы тенденция?
Мен ойымша тикток ары қарай жақсы дамитын болашағы бар Қазір кішкене Инстаграм тиктокқа қарағанда екінші қатарға түсті ма деп ойлаймын мүмкін. Себебі тиктокта мысалы үшін Инстаграмда жоқ функциялар бар, мысалы үшін тиктокта стримда отырып қаншама қазір ақша тауып жатқандар бар. Соған қарап мен ойлаймын тиктоктан еще жақында монетизация қосылады деп жатыр Егер де монетизация қосылса, онда барлығы жаппай тиктокқа көшеді деп ойлаймын. Керемет. Қалай ойлайсыз, Мадина, енді қазір қыздармен танысып өтеміз. Сіздің ең басты шайқастағы қарсыласыңыз кім болады? Шайқаста менің енді прям жеңіске жетуге мотивация жоқ, ең қатты андай жаңа неме дедіңіз? Осы шайқаста менде конкурент деп есептейтін ол вау Арайка. Өйткені неге десем, Өйткені ол вау ма? өте андай еңбекқор, өте еңбекқор. и өте волнуется прям. Күнделікті жүргізеді, күнделікті бірнеше видео түсіреді. Екі баламен мен түсінбеймін қалай үлгереді ол вообще осының бәріне. Босанған кезде 2 сағаттан кейін түсірген сразу. Мен өзім де ана ретінде түсінемін да, көп уақытың болмай қалады телефонға. Или просто желания нет. Немесе анда переменный настроение көп болады ғой енді. До родов, после родов деген сияқты. Сол Арайға қарап мен ойлаймын, нағыз энергияның бәрін қайдан алады деп. Тфай көсемесін. Рахмет, көтмегесін. Керемет. Сіз айтқаныңыздан декретте жағы істі бастадым деген, мен осы жақында Wildberries туралы подкаст көрдім да, сол Wildberries'тің основательницасы тоже декретте бастаған. Так что сіздің ісіңізге, Құдай қаласа, подписчиктер көп болып, тиктокыңыз дамып, бәрі жақсы болсын деп тілеймін. Енді вау Арайка. Қалайсыңдар? Менің аты жөнім Оралбай Арайлым. Шымкент қаласының тумасы болам. Шымкентте өстім 18 жасқа дейін. Қош, Шымкентсіз ба? Вай, классно! Кто еще Шымкент жүреді? Не деп қалмады. Мен до конца Шымкентте оқып, осы 2017 жылы универден, осы жерге оқуға түстім. Қай университетке түстіңіз? Асфендияров атындағы университетке түстім. Медициналық университетке. Бірақ ол менің қалауым болмады енді. Кішкентай кезімнен бері мен атақты болуды армандағам. Міне, атақты болдым деп ше. Осы 8 жыл бойы атақты болуды армандап, видео түсіре беріп. Ақыры 2020 жылдың жазында пах деп бүкіл жерге хит болып кеттім. Мен кәдімгідей ше. Самооценкаңыз да күшті. Бар деп айту керек қой деш. Дұрыс. Өте дұрыс қолдаймын. Скромный күшті самооценка да. Сөйтіп көтеріліп, уже 3 жылдан бері кәдімгідей тоқтамай келе жатырмын. Мақсатым әлі өскен кезде болашақта одан да күшті белестерге жету менің мақсатым. Көп нәрсе ашу, даже актерлық мектеп ашқым келеді, өзім арманым ше. Үйретуге, камераның алдына былай деп ұялмай тұра алатындай қылып үйреткім келеді. Сондай мақсатым бар. 2 баланың анасымын. Жақында ғана тудым, 3 ай болады екінші балама. Сөйтіп жүрмін, тағы сұрақ Сізге неге осы адамдардың актерлік жағы қасиетін шығару маңызды? Өйткені мен кішкентай кезімнен бері андай тұйық адам болып өстім да. Қалай айтсам болады, изгой болады ғой мектепте. Мектепте до 6 класса мен изгой, буллинг 5 классқа дейін болды. Кішкентай кезінде до такой степени қыздар қоласпашақ ойнайды ғой коридорда. Сол кезде маған айтатын: Арай, шетке тұр бар, біз сенімен ойнамаймыз, біз сенімен дос болмаймыз деп до такой степени мен буллинг еткенмін. Сұрайтын бетсіз неге деп? Мен бұзық болған, мен внимание қатты требовать еткенмін да. Потому что менің ата-анам кішкентай кезінен бері жұмыс істейтін. Всегда жұмыс, мен балалардың болашағын қамтамасыз етіп қаламын деп ше. Из-за этого мен без внимания қалатым да. Из-за этого мен қазірден до конца жизни вниманиеда болғым келеді. Короче, шомылғым келеді да вниманиеда ше. Жақсы көремін менде. Деген ше. Райсың әдемісің. Камера. Это идеальное качество для блогера, мне кажется. Да, конечно. Каждый блогер любит внимание. Каждый из нас недолюбленный ребенок. Да, в детстве какой-то травма болған. Сол ресурс бар ғой, әр әйел, мысалы мен әйел адам туралы айтқым келеді, потому что еркектер олар жүреді, сыртқа ресурс жетеді оларда. Әйелдері береді, вот әйел жинайды да ресурсын. Мына жағы балаға кетеді, мынау күйеуіме кетеді, ата енеме, өзім ата-анама
соңында мынандай қалады, Өзіне өзіне уақыт келіп жетпей қалады. жетпей қалады. Сол кезде не болады? Әйел жарылуы мүмкін, жағы уже жаман жаққа өз-өзін жеуі мүмкін, одан аутоиммун аурулар болуы мүмкін. Ондай болмау үшін ең біріншісінде әйел жағы энергиясын өз-өзіне салу керек. Өз-өзіне салған кезде ол энергиясы 100 есе өсіп кетеді да, бомба, вау болып жүресіз сол кезде. Сол кезде сіздің махаббатыңыз, энергияңыз жүрген жерде сезіліп тұрады. Прям кіресіз и уже атмосфера өзгеше болады да. комнатада өзгеріп кетеді энергия. Сондай әйелдер бар. Мендер кездестіргенмін, біздің қазақ бизнесінде да бар. И солардан үйренемін мысалы мен өзімде. Сол үшін сізге соны тілеймін. Ал енді жағы шайқас туралы қалай ойлайсыз, кім сіздің ең басты неңіз, оппонентіңіз? Қасына отыр, қорқып отырын жатады еще. Жаман қатты қорқамын. Өткені да Аружан, өткені алдыңғы батылда Аружан екеуміз кәдімгідей былай жүрдік қой. Кәдімгідей Аружан мені ұтуға кішкене қалып еді сол кезде. И при том, что у него там банили аккаунт, удалился. Бұл бермей. Нолден бастап салады ғой. Мен яқты жылап отырмын. Ұтылдым, все. Жыладым кәдімгідей. Потом өтіп кеткен Каким-то екі-ақ не жетпей қалды, болды. бір кама көтертпей. А сізге неге осы батылдарда прям ұту маңызды? Мен арманымда, я хочу өзім үй алғым келеді, үйлі болғым келеді. Аружан да үйлі болса, мен де үйлі болғым, осы жол екеуміз кетейін деп тұрып қой. Да, алдыңғы жол алған кезде ақшам сразу банкке салып тастадым да, типа, отбасы банк деген сияқты бар ғой енді депозиттер. Енді осы жол тағы алсам, тағы салып тастасам, кішкене қалып үй алуыма. Сол үшін, да, так хочу купить дом. Құдай қаласа баспаналы болыңыз. Сіздің өйстіп жиналып біз тойлайық. Новоселье. Шақырсаңыздар. Файнер менен десең. Енді Аружан, сізге көшсек, өзіңіз туралы таныстырып кетесіз ба? Баршаларыңызға сәлем. Есімім Аружан Арибжанқызы. 2002 жылғымын, блогер әрі тиктокермін. Мамандық бойынша келетін болсам, қазіргі таңда биолог-педагог мамандығында жоғарғы оқу орнында 3-ші курста оқып жатырмын. Бірінші мамандығым негізі медицина, медицинский образование аяқтап. Бірақ кейіннен түсіндім, ол менікі емес екенін. Қазіргі таңда педагогика саласына бет бұрдым. 1 жыл қалды, 1 жылдан кейін диплом алам, ала қаласам. Блогерлікке қалай келдім? Блогерлікке колледж оқып жүрген кезімде официант болып жұмыс жасайтынмын. Солай карантин басталды, өздеріңіз білесіздер, барлық ресторандар жабық, жұмыс жоқ, ақша жоқ, сондай кез болды. Үйде отырып не істеуге болады деген менде уже ой болды да. Оказывается, жұмыс істеп қалған адам, былай бір нәрсені тыртып-піштеп, әйтеуір тірлік етіп жүрген адам отыра алмайды екен. Ол никак, ол карантин болсын, білмеймін, басқа нәрселер болсын, ол бір нәрсе істейді. Солай менде сондай ситуация болып қалып, бір нәрсе істеу керек деген кезде. Содан кейін осы Инстаграм саласын зерттеп бастадым. Кейіннен Инстаграмды алып кеттім. Одан кейін тикток өздеріңіз білесіздер, қатты дамып кетті. Ары қарай тиктокты жалғастырып осы сала бойынша қазіргі таңда үлкен опыт алудамын, тәжірибелер алудамын. Қазіргі кезде қанша сізде подписчик? Тиктокта 200 мыңға жоқ, Инстаграмда 300 мыңға жоқ подписчик қазіргі таңда. Сонда сіздің главный конъюгіңіз қандай? Юмор. Юмор, вайн, жиза дейді ғой, өмірлік жағдайлар. Самоирония ма? Өз-өзіңізге күресіп сондай ма? Өз-өзіме болғанда мен зерттеймін адамдарды. Қазір осы әңгімелесіп отырмыз. Кімде қандай ситуация бар? Егер Жанеля мен менде бірдей ситуация болғаса, ойлаймын, все, это жиза. Барлығында болады екен ғой. Ненде ғана емес екен ғой деген сияқты. Автобуста кетіп бара жатсам да, көшеде кетіп бара жатсам да, екі адам сөйлесіп кетіп бара жатса, естимін да, уже қандай әңгіме айтып жатыр. Ол кезде естимін, мынандай ситуация бізде де болады ғой. Мамада да, біздің үйде де болады ғой бұндай ситуация. Бағана мамасы мен балалардың, қыздардың жизасы, неше түрлі подругаларымыз әртүрлі, солай өзім тартып кеттім. Кейбір кездергі видеолар өзімде де болады ситуация, ал менде болмайтын ситуацияларды болады, бірақ адамдарға өтеді сонда да. Сонда ол да сіздің бір ең мықты қасиеттеріңіз бірі, иә? Бәлкім, может, қазірдің өзінде анализировать етіп жатырмын да, кім қалай сөйлеп жатыр, кімнің батылға қандай намерениесі бар, кімнің больше, кімге важно бұл нәрсе, кімге не важно деген сияқты. Ну, бәрімізге важно, и бағана сіз айтып қалдыңыз ғой, кім сізге қарсылас бола алады деген сияқты. Мне кажется, мен барлығымен қарсыласым бола алады. Потому что әркімнің өзінің еңбек
қорлық деңгейі өте жоғары, және де өзінің стилі бар тиктокқа деген. И каждыйның өзінің лицосы бар, инстаграм болсын, тикток болсын, өзінің аудиториясы бар. Қазір тұрып Мадина, Риза болсын, любой аудиториясына бір нәрсе айтса, давайте мен үшін осылай істеп тастаңыздар десе, олар істейді аудиториясы, потому что үлкен сонда аудитория, сондықтан да барлығы мен үшін қарсылас қазір. Аружан, сіз мен қасымда отырып кішкентай болып осындай күшті заттарды прям таңғалдырып отырсыз мені. Сіз, мен түсіндім енді Арай не үшін сізді мықты оппонент деп айтты. Сіз отырып ешкімді со счетов алмайсыз. Вы каждого сильные стороны, слабые стороны, гэллоп тест тапсырып алған может бәрі уже, бәрі білесіз. Кім қай жақтан атып жібереді, выстрелить етуі мүмкін, бәрі күтіп отырасыз. 0-0-0 болып келіп, соңында жарып жіберуі мүмкін. У каждого есть свои планы. Отырады да, мен басында тишина отырам, бәрімен ойлайды, что мен әлсізбін. На самом деле жарып кетуі мүмкін да соңында. Ондай ситуацияларда өте көп. Өте көп. Болады біреу басып келе жатады, соңында құлайды, например. Сондай ситуациялар өте көп, мысалы. В основном осы тикток батлда, именно тикток батлдың қызығы шайқастың, ол білмейсің, кім қашан жарып кетеді. И жарып кету мүмкіндігі өте үлкен, потому что конкуренция бар ғой. Когда конкуренция бар, сен басқаларына қарайсың и уже өзің тарта бересің. Одан кейін подписчики де маңызды емес. Мысалы, біреудің миллион подписчигі, сенің 200 подписчиң, онда миллион подписчигі бар, жеңеді деген дәріс емес та. Любой бір видео салса, бағанағы 200 подписчигі бар адам, тиктокер, блогер, ол 5 миллион жинап кетуі мүмкін просмотр. Бағанағы миллион подписчигі бар адам, не болмаса 50 мың, 100 мың ғана жинау мүмкін да. Сондықтан, өзінің бағанағы контент планына да қарай қорқу керек негізі әрбіреуінен. Керемет. Бұл прям шайқас, бұл не только бұл жай ғана тиктоктағы шайқас емес, бұл прям психологиялық, моральды шайқас. Бір ай бойы ол оңай емес, бір адамдармен солай жарысып бір нәрсеге жету деген. Ну да, тем более, когда нет ограничений, да? Көп нәрсе күтіп тұр. Теперь давайте перейдем к нашей Ризе. Здравствуйте, Риза. Рассказывайте о себе, что у вас, кто вы, чем занимаетесь. Всем привет. Меня зовут Риза, уже не секрет. Мне 23 года. Я родилась, я считаю, в прекрасном городе Шымкент. Да. Я балерина по профессии, артистка балета и также с недавних пор блогер, тиктокер. Наконец-то я могу говорить это свободно, потому что поначалу это, наверное, вот какое-то у меня балетное мышление. Мне казалось, что вот тиктокер, блогер, я еще недостаточно выросла, я еще там это... Нет, сейчас уверенно говорю, блогер-тиктокер. Я с 10 лет поступила в Алматинское хореографическое училище имени Селезнева. 8 лет там проучилась, жила в интернате, ездила домой на каникулы в Шымкент. Потом поступила в Московскую государственную академию хореографии. И там уже отучилась на высшее, на педагога балета. Училась заочно, потому что после театра нас, нескольких девочек, сразу пригласили работать в Казахский национальный театр оперы и балета. И так как я хотела танцевать, все-таки я выбрала заочное обучение. И хоть и обучение как бы дорогое, потому что приходится летать туда-сюда, жить за свой счет, родители меня поддержали, чему я им очень благодарна. В целом с детства меня всегда поддерживают. И вот... Слава богу, отучилась. Я, кстати, вот в мае 2023 году окончила на красный диплом в Москве. Поздравляю. Спасибо, была вот среди лучших учениц. Ну, у меня, вот, если говорить про учебу, мне в целом она всегда давалась легко. Хотя я не скажу, что я была ярым ботаником, я там любила учиться, или, честно, мне не нравилось делать домашние задания, вот это все. Вот интересно, я просто не знаю про балетные школы. Да. Красный диплом вам за что дают? За сильвыплей, я не знаю, что. Это очень такой хороший вопрос, за что, да? Потому что я тут даже не постесняюсь привести пример, что хореографическое училище, вообще балетную школу всегда связывают с военной школой, потому что в первую очередь это огромная дисциплина, это очень, я вот
я раньше как-то всегда стеснялась об этом говорить, не знаю почему, а вот сейчас я всегда говорю, что это очень сложная, очень тяжелая, не только в физическом плане, но и особенно в моральном, психологическом плане большая такая вот школа, которая, мне кажется, на всю жизнь. И, к сожалению, многие ломаются по пути, не доучиваются, а кто-то становится вот от этого сильнее. И я считаю, что в 10 лет, когда я поступила туда, это, мне кажется, на многие годы определило мою жизнь, мой путь, мой характер, закалило меня, и то, какая я есть сейчас, я не могу как бы отрезать влияние этой школы, то, что она прям действительно определила ту меня, какая я сейчас. И даже то, что вот успех в блогерстве или вот в ТикТоке, я считаю, что это тоже в какой-то степени моя вот эта вот школа повлияла на меня. Что это, да, дисциплина, что не все дается легко, что, да, что нужно вот работать, и в балете это действительно так. Ты работаешь, и ты получаешь результаты. Ты ленишься, ну все, ты уже на несколько пунктов все ушел, потому что ты работаешь со своей физикой, ты работаешь напрямую со своими костями, мышцами, и на самом деле, когда ты ребенок, это сложно понять, потому что все-таки мы дети, в 10 лет поступаем, я раньше об этом не думала, а сейчас все-таки 10 лет, ну такой маленький ребенок, да, казалось бы, у него еще ничего не выстроено, ни характер, ни кто он, что он, а нас прям все, ты балерина, все, у тебя нет слова, ты заходишь в класс, педагог твой бог, все, он все тебе расскажет, покажет, и у нас действительно так, ты заходишь в балетный класс, и у тебя нет права говорить, как бы иногда даже смотреть в глаза педагогу, она может сказать тебе, что смотришь. То есть ты проявляешь, как бы, это максимально ты отдаешь свое тело и себя всю в руки педагога, и только тогда он сможет слепить из тебя вот настоящую балерину. И все это через пот, кровь, поэтому. А если вернуться к вопросу насчет красного диплома, да, у нас есть, как и в любой школе, получается, общеобразовательные предметы, и после общеобразовательных утром нам всегда ставят после обеда классические предметы, то есть по балету, по хореографии, классический танец, народный танец, современный танец, дуэтно-классический танец, актерское мастерство. Все прям ставят? Ну, распределяют, конечно, нет, все, мы все изучаем, это все распределяется по неделе, то есть ты учишься с утра до вечера, прям учишься, а вечером, если ты хочешь еще добиться результатов, и если в тебе видят какой-то потенциал, ты обязательно остаешься на дополнительные репетиции до 9 вечера, и просто приходишь и вот так и спишь, и это колоссальные нагрузки, поэтому, да, и получить там красный диплом, я не знаю, я до сих пор, мне кажется, на всю жизнь буду считать это моим самым большим достижением, что я прошла эту школу и прошла ее еще и достойно, вот. Хорошо. Как вы думаете, Риза, кто ваш главный оппонент тут сидит, слушает вас, ваши сильные стороны? Вот тут, если про TikTok Battle говорить, это мое первое участие, я такая новенькая, здесь пока что приглядываюсь, я пока не знаю, как это все будет происходить, но примерно по словам девочек понимаю, что это, в первую очередь для меня, это большая мотивация участия в этом баттле, и я просто, я девчонок всех со стороны хорошо знаю, как, ну, можно сказать, да, как со стороны, как можно знать, да, а мы со второй встречи. Да, с некоторыми вторая, с некоторыми вот третья, да, но мы близко не общались, и сейчас мне очень сложно сказать, но я как бы с одной стороны присоединюсь к словам Аружан, что каждая из них не просто так здесь сидит, потому что у нее определенные как бы есть свои достижения и так далее, и я сейчас немножко отличусь, да, можно, я хочу сказать, что главный соперник по жизни всегда для меня был лично, это я сама. Не знаю, может, это и балет научил, что нельзя на кого-то приравниваться, потому что ты не знаешь свои возможности. Это в первую очередь, когда ты сам себя пересиливаешь, и будь то даже проигрыш где-то, например, в каком-то конкурсе и так далее, но ты уже за то, что ты участвовал, ты туда пошел, ты старался, ты делал, это тоже огромная работа, и это тоже о чем-то говорит, как опыт. Поэтому я немножко так вот, пока что средне настроена, и очень надеюсь, что смогу вот эту битву пройти как бы сама с собой. Да? Это очень круто. Я считаю, чем бы ни закончилась эта битва, вы все будете победители, потому что каждый что-то вынесет и чему-то научится, что-то поймет и осознает, это очень круто. Главное быть лучше, чем вчера. Если честно, я тоже, когда нам говорят, вот конкуренты, ай плюс, что там сделали, битто-ситто, я говорю, знаете, у нас нету конкурентов. Да. Наш главный конкурент это мы были вчера. Нам надо думать о себе и вперед, что будем завтра делать. И кто считает, что у него есть конкуренты,
тот и конкурирует с ними и остается с ними на одном уровне. Инсайт. Поэтому, А кто с собой, тот может вырасти больше. конечно. Все, очень круто. Желаю вам успехов в Риза и легких родов, материнства, чтобы все было прекрасно. Теперь перейдем к Жанель. Жанель, расскажите о себе, чем занимаетесь, кто вы, что вы, какие у вас успехи. Всем привет, меня зовут Артис Жанель, я тиктокер, блогер, мне 20 лет, и я сейчас замужем. Ну, если сделать переход со слов Ризы, у меня было такое, то, что вот многие родители, они не воспринимают, вот, возможно, спорт или творчество как работу, потому что там нету денег, да? И то же самое моя мама мне говорила, вот танцы или актерство, ты не сможешь там заработать, ты не стоит, не надо. И она мне это говорила. И так получилось то, что в 11 классе я выбрала предметы, примерно, я не знала, кем быть, примерно там тыкнула. Я сдаю ЕНТ, я плачу и понимаю, что я хочу быть актрисой. И я плачу, я перед зеркалом. Что-то я тогда тоже тиктоки снимала. А вы как сдали? Плохо, хорошо? Я сдала хорошо, Аллаху шукр, я поступила на грант в Алмату. Тоже была сепарация от родителей, моя мама в Астане была. Я приехала в Астану, я поступила на туризм, специальность. Сейчас 4-й курс заканчиваю, иншаллах, закончу. Вот. И вот я хожу, ну, учусь, и мне все учителя говорят, что ты тут делаешь? Что ты тут делаешь? Почему ты не на Жургенева поступила? Почему? Ты же актриса, мне всегда так говорили. И это еще сильнее на мою вот эту болячку давило. И какое-то время, я долгое время находилась в диссонансе, что я сделала неправильный выбор, я брошу учебу, поступлю сейчас на Жургенева и так далее. Но сейчас у меня полное осознание того, что произошло то, что должно было произойти, то, что это все мне во благо. Я очень благодарна за свою судьбу и за свой выбор. Вот. Почему? Потому что я стала такой, какой я должна быть сейчас. Потому что не обязательно, я думаю, мне сказали, что не обязательно учиться где-то актерству и потом стать актером. Ты можешь, типа, вот и через блогинг стать актрисой и так далее. Не надо себя... ешқандай гарантия жоқ Да. қой сөзінде бірден жаңағы жүргеновті да мысалы үшін бітіріп артынан актер болып кететініне Что, типа, не ставить границы себе. Да, нету Всё возможно. границ, да. Выходить out of box называется. Да. О, это очень крутое осознание. На самом деле, вот поделюсь своим опытом, да. Я тоже в 2011 году закончила школу и поступила в КБТУ на грант Алтын белгі. И я понятия не имела, что такое программирование. Я поступила на программиста. И вот, знаете, с первого дня учебы я поняла, что я никогда не буду программистом. Вот первая учеба началась, программирование началось, я поняла... Где я была? Что это было? цифры какие-то Я ничего не понимала, я думала, ну, что это такое, но я делала вид, что я все понимаю, потому что там все... Потому что все так делали вид. Просто КБТУ в 2011 году учились только алтынбелгисты. Это сейчас можно поступить, не будучи алтынбелгі, и алтынбелгі сейчас не так играет роль, да. Тогда только алтынбелгисты и только отличники или международники, олимпиад выигравшие люди, или там республиканцы и так далее. Только так. И получается, рядом с тобой одни просто умники, мозги Золотая просто, молодежь. да. И ты солардың арасында жүресің қасында. И я поняла вот за эти 4 года тоже, почему я не ушла, да. Ну, вы хоть знали, что вы актриса, а у меня даже не было актерских, как бы, да, я не знала, кто я, что я вообще. И я решила, что я возьму максимум, что смогу взять с этого университета. Я ходила, я общалась, я училась, успевала учиться. Ну, конечно, первый семестр у меня было жестко, я получила ретейк, училась летом, у меня была депрессия, стресс, я все это прошла, но сказала себе, я все смогу. Я смогла, Блай, с тем пообщаюсь, с этим пообщаюсь, возьму, что мне нужно, им шоколадки принесу, там, это нетворкинг чистой воды. И все, кто там закончил, сейчас тоже работают топ-менеджерами в разных компаниях. И это очень крутой нетворкинг. И знаете, что я поняла? Что за эти 4 года университет — это не место, где ты, вот как раньше в СССР, да, ты учишься, становишься инженером, заканчиваешь, работаешь всю жизнь инженером до пенсии, выходишь на пенсию, ты имеешь право отдохнуть, сходить там в курорт там, и так далее. Да?
слава богу, қазіргі уақытта абсолютно не так. Все сейчас доступно. 90% почти дипломмен жұмыс жасамайды. Yeah. И вот статистика. Оказывается, сейчас среднестатистически человек меняет профессию 8 раз за жизнь. 8 раз за жизнь. Сейчас именно. А дальше, мне кажется, еще больше будет. И вот к чему я говорю, что я поняла, что университет — это школа жизни. Это школа, где ты учишься взаимодействовать в безопасной среде с другими людьми, чтобы получать от них что-то и давать им что-то. И ты учишься общаться с верхостоящими, да, верхнестоящими, это там учителями, профессорами, как с ними надо взаимодействовать, чтобы получить оценки, да, пройти, да, этот этап, как общаться со своими сверстниками, как общаться с умниками, как общаться с крутыми местными, да, или там этими, которые гуляют по клубам, да. Ты же везде должен чуть-чуть показать себя, там везде хочешь проявиться, со спортсменами и так далее. Поэтому я хочу сказать, что университет это актуально в любое время, потому что университет учит тебя мыслить, учит тебя общаться с людьми. И это реально нужная вещь. И за эти 4 года реально же мы пробуем многие вещи. Я на 3-м курсе начала работать, пришла в интернет-маркетинг, и соның арқасында потом открыла бизнес. А меня позвали на работу, потому что я была активисткой и была в этом, как называется, student government, это студенческое правление. Я там была активисткой, я со всеми общалась, бесплатно там. Все. И меня заметили как очень пысық қыз, и сказали, всем пысық қызын, приходи, мы тебя научим интернет-маркетингу. Я говорю, что это такое? Келесін, научим. Я пришла, мне открыли YouTube, учись. Я так научилась. И потом соның арқасында и мы открыли бизнес, который уже вот iPlus уже сколько лет? 8 лет уже iPlus, и вот уже Мираю 3-й год пошел. И это очень круто, поэтому в университете не бойтесь, я всем молодежи, всем, особенно ученикам iPlus, и не только говорю, что неважно, если вдруг вы поступили, вы чувствуете, что, возможно, не туда, куда вам хотелось бы, подумайте и увидите в этом и положительную сторону, если это невозможно изменить. Или не в силах изменить, да, например, мы не могли, потому что боялись родителей кезінде. Поэтому получайте максимально, что можете. И, значит, вы не зря тут находитесь. И, кстати, чтобы таких ошибок не было, у нас в iPlus есть профориентация. Келіп можно проверить, какие у вас есть таланты, сильные стороны, какое у вас мышление, естественные науки, гуманитарные науки, творчество и так далее. Сейчас это все есть, не нужно наступать на грабли, просто проверьтесь и сделайте свой правильный выбор, и это намного облегчит вашу жизнь реально. Жанель, расскажите, пожалуйста, как вы добились вот успеха в ТикТоке? Я такая, я как бы блогерша, но я не постоянно веду контент, то есть у меня дисциплины очень мало. И мне в основном как вспышками, у меня, видимо, тоже какой-то такой тип личности. Вот. А что у вас хорошо? Я могу как бы вспышками, я хорошо импровизирую, да, и так далее. То есть вот с дисциплиной у меня немножко плохо, то есть чтобы каждый день вести сторис, привет, я тут. У меня такого нет. Мне кажется, наверное, ты выгораешь, да, если каждый раз ведешь? Нет, ты просто не такая. Да? Просто, да, какая вы? Я не Ну, знаю, вот какая. какой у вас ключ успеха? Галп, ты став 40 лет. Ключ успеха. Вот сейчас расскажу. В общем, во 2-м курсе я вот начала снимать видео в ТикТок. И, не знаю, мне какие-то идеи приходили, я все снимала, мне было это интересно. Я вообще в себя, ну, как бы не сильно верила, просто снимала, потому что мне было интересно. И однажды я сняла видео в автобусе. Вот есть же такое видео, типа, в автобус заходишь, и все на тебя вот так смотрят, и ты такая загадочная. Ну, короче, там, я это снимала прямо в автобусе, и люди, они были в шоке от того, что я делаю это в автобусе. В основном все на зеленом фоне снимали. И вот так я выстрелила, то есть тем, что я не боялась осуждения. Смелость. Да, смелостью. Потом я там что-то танцевала в автобусе и так далее. Меня назвали автобусной королевой в комментариях. Вот какой-то такой смелостью я выстрелила вот в начале. Потом я старалась делать интересный контент. Мне тоже нравилось то, что люди могут вечером прийти и посмотреть, и посмеяться, вызывать улыбку у человека. Мне нравилось то, что кто-то посмотрит и какую-то, может, мотивацию возьмет и так далее. Вот. Теперь важное, кто ваш главный оппонент, как вы думаете? Ну, конечно, я хочу ответить вот так, типа, мы все равны. Я свой главный оппонент, ну, как реально, по идее, мы сами себе, да. Конечно, хочется сказать то, что я выиграю, да, я первое место возьму и так далее. Но если посмотреть, вот, например, со стороны,
как будто, если со стороны, первое, второе место возьмут Арайка и Аружан, как будто поделят между собой. Вы уже проиграли, да? Нет, я уже гран-при... Блин, я типа гран-при взяла. Ну, вы, короче, после меня, типа, стать... Ну, просто, видите, я не хочу, типа, вот, давайте, они после меня, я не хочу сесть. Ну, в общем, первое, второе место как будто они, и дальше вы поделите, как будто. Не знаю, у меня такое ощущение. Я гран-при не хуйну. Очень скромно. Почему-то ты себя... Значит, ваша оппонентка это Арай. Арай и Аружан болсын. Ну, болсын деп па. Не болды. Исходя от предыдущего батла, я так говорю, потому что я видела, как они могут вкладываться, я видела 140 видео, я считала 140 видео Аружан, потому что она 140 их снимала. Айта берет. Вы еще хорошо считаете, это тоже ваша сила. Да. Плюсики записывай мне. Я, например, с тобой соглашусь в том плане, что я, например, тоже не постоянный тиктокер-блогер, но я лично не постоянный. Почему? Потому что я очень творческий человек, и мне нужно вдохновение. И если я буду каждый раз воспринимать как работу, я понимаю, что я очень быстро выгораю, и у меня все вплоть до того, что я вообще не хочу. Вот просто хочу удалить соцсети. Поэтому, возможно, это вот у меня связано с этим, например, что я не постоянно. Раз мы затронули тему денег, если вы выиграете миллион, на что вы их потратите? Куда бы я потратила? Я бы отдала мужу. А он бы куда потратил? Не знаю. То есть вы не знаете, куда тратить деньги ваш муж? Ну, я не знаю, куда он потратит, если я ему дам. Ты бы сделала подарок, да, получается? Да. Вау, как повезло твоему мужу. Вот. Молодец. Это очень так... Очень так... Не мудро. Вообще не мудро. Мне это почему-то в последнее пришло бы в голову подарить мужу, если бы я знала. Я не знаю почему. Это прикольно. Но я думаю, мы к вам вернемся после всех девочек, еще раз узнаем ваше мнение. Риза, вы бы куда потратили? И вот если выиграете этот батл, куда вы потратите деньги? Да. Вы знаете, сейчас это может прозвучать немножко там как-то чересчур, да? Не хочу хвастаться. Ну, как бы, нет, это... Вы здесь все ну, как бы, девочки да, собрались. да. Ничего Худая шкура, это страшного, не да. будет, Это это не нормально. будет мой первый миллион, поэтому у меня в голове это не так, что типа миллион, типа и вот у меня как бы мы вот, ну это благодаря мужу, благодаря ТикТоку мы когда-то пробили свой потолок финансовый, и у меня в голове я очень-очень сейчас как-то, я не знаю почему, я прям понимаю, что на самом деле это не такие большие деньги, да, так скажем, не закидайте меня камнями, да, вот, и я понимаю, что мне, конечно, наверное, многие скажут на благотворительность или на еще что-то, на образование и Куда так вы далее. потратите? Да, все, иду, да, такая, иду, да. Я очень люблю путешествия, и я очень сильно наполняюсь в путешествиях и понимаю, что когда я наполнена, я могу дать миру много чего от себя. У меня и контент хорошо идет, и тем более у нас блог про отношения, про здоровые отношения. Кстати, я про это не сказала, про свой ТикТок. И когда ты наполнен чем-то хорошим, ты этим можешь поделиться с миром. Например, миллионом, да? Да, почему нет? Это, кстати, очень энергетика денег заразна, да? Поэтому, я думаю, скорее всего, вложились бы в путешествие. Очень Классно. круто, да, Супер. это классно. Если бы я выиграла миллион, то, конечно, шучу, ладно, дальше. Я, у вас уже есть. наверное, мен Қайда құртасыз пока что точно не знаю, но, возможно, бизнеске вложения, либо үй алуға соған жинайтын едім. Первоначальный взносқа, наверное, құятын Мы едім. бездомные. Да, точно, да, есть ответ у меня. Арай сізде Иә. пәтерге да құясыз, керемет. Мәдина? менікін тоже риза айтып қойды. Бізде де шүкір Аллаға енді Не первый миллион деп. бірінші миллион емес бізде алла қаласа егер де 1 миллионды ұтып алатын болсақ, міндетті түрде бірден жолдасым екеуміз демалуға шетелге шығамыз, алла қаласа. Керемет, қыздар, өте керемет. Туф. Ой келді ма, келмеді ма? Біз де путешествияға барамыз. У меня девочки на этом действительно желание дашырты. Честно? Да, реально. Құдай қаласа бәріңізге соны тілеймін.
миллион күнге бұйырады, сол міндетті түрде бір жерге барып қыдырып демалып толып контентін керемет қылып жасасын. Қалғандары да бұл жерден болмаса басқа жерден Құдай қаласа түсіп жағы ақшаларыңыз өздеріңіз мақсаттарыңызға жетіңіздер. Надеюсь, вам понравился наш подкаст, и болейте за тиктокеров, участвуйте в этом огненном проекте, и всем пока! Пока.